I'm not playing. I was. Жырлар айтып жатыр. Мен қалай ақылмын деп айталамын, халқымның айтқан сөзін қайталадым. Күпігін қазақтың қарылығын шекпен жауып өзіне қайтарамын дейді. Қазақтың хан тәңірдің мұзбалағына атанған Мұқағали Мақатай. Бүгінгі кеш асыл туған адамның баға жетпес нарқы бар демекші, әр халықтың қасиетін, қадірін, намысын жоқтайтын, бар болса ұлықтайтын екі тұлға бар. Оның бірі батыр, екіншісі ақын. Патшалар, хандар келеді, кетеді, жер қалады, ел қалады. Жерге, елге ие болатын батыр мен ақын деп білеміз. Ендеше сіздерді қошеметтеріңізбен сахна төріне бүгінгі кештің иесі сайлауған Жартыбай көкемізді сахна төріне шақырамыз. Келіңіз көке.
Ақынның кеші болғаннан кейін жүрек жырларын оқыса деп ниет білдіреміз. Сонымен бірге Шөмішбай Сариптікі әні Кеңес Дүйсекептікі ойлан балам деген тамаша толғауын сіздерге орындап берсін деген ниеттеміз. Кешіңіз құтты болсын аға. Тамаша өлең оқу сізден болсын, өлең тыңдау бізден болсын. Қошемет деп отырыңыздар. Өмір мәні тереңдік. Бұл өмір қысқа да емес, ұзақ та емес. Біреуге көп, біреуге бірақ белес. Біріне бірін қойған салыстырып, еш нәрсе өзгермейтін тұрақ та емес. Өмір өлең, өмір жыр, өлеңменен өмір сүр. Көңіл бөліп басқаға өлең жырды тастама. Ән сұрап кіріп көрдіңіздер ма? Композиторлардың құлағына алтын сұра. Адамға ұзақ өмір мақсат емес, жүрген жол мәнді болсын, асқан белес, сан қилы құбылмалы тіршілікте бар мен жоқ, ал менен бер шартқан егес. Өмірді сүрсем дейсің белден басып, кезігер ойда жоқ іс араласып, топан су бар әлемді басқан менен өмірді шын сүйген жан болар ғашық. Өмір ол таусылмас жыр, сарқылмас ән, көкейді күйін шертіп, түр арқашан, бір алам разылығын кәләм етіп, сақтасын әнмен жыры таусылғаннан. Ұрпақтар сабақтастығы есебінде өзім ұстаз санап аға тұтып жүрген екі ағам ақын Шөмішбай Сариев, сазгер Кеңес Дүйсекей кешегі пандемияның несіне шығып кетті. Сол кісілердің рухы ырза болсын. Сіздер де ырза болыңыздар. Күні бойғы айтылып жатқан тілекке бәрінен мен де ырза болып, сол екі кісінің ортақ шығармасы «Ойлан балам» деген әнін айтып берейін. Yeah.
taylar toyalım oydan da. Ықыласына бөленіп жүре беріңіз, сахнадан кетпеңіз көке. Мен осы орайда сахна төріне осындай елдің алдында жүрген қарт кісілерді ұлықтап, осындай қарт кісілердің өнерін насихаттап жүрген, қаншама өнер жолында жүрген өнерпаздарға өзінің жақсылығын танытып жүрген Арман мәдениет үйінің директоры Күлән Әбілтанова Biğazı kızın ardayı sizlerden koşabilirsiniz ben şakırganda şöngörü budurumun. Sevgili Zapay sakın atörde şakıramız. Mereke kutlu olsun bugünkü. Bugünkü mereke ben spotuz kartlar günü gelip otur. Osu şarağı akşalıkta adalarımız, aksakalda atalarımız gelip otururken merekeleriniz kutlu olsun sizlerden de. Kırmette, üniversiteler. Жүрегі ұшырдан жаралған жандар, өнерді қадірін білетін жандар, сіздерді бүгін мен осы өзімнің залымда көріп, өте қатты толқыныстамын, өте қатты қуаныштымын. Шындығында жаңа ерсұлтан айтып өтті, біз залды толтыру біз үшін үлкен мәселе болып есептелінеді. Бірақ бүгінгі кештің қонағы болып өздеріңіздің отырып, толып отырғанына мен өте дән ризамын. Осы кештің өтуіне біздің қалдағы редакторымыздың үлесі көп, оны бағана барлығы айтып жатыр. Сонда да болса, мына бастама болған мен бастаманы ортаға тастап, оның шырайын шығарып, соңына дейін әдемілеп өткізу деген, ол осы өнер саласы жандарының, осы жерде қызмет етіп жүрген менің қызметкерлерімнің арқасында. Бірақ сол кештің шырайын шығарып, оның мәресіне жетуіне әдемі болып, әдемі болып орналасуына, әдемі болып шығуына, нақышына келтіруіне осындай өнерлі жандардың қажет екені белгілі. Кез келгеніңіз мынау Алладан қабілет беріп, Алладан осындай қасиет беріп, өнердің додасында жүргеннен кейін кез келгеніңіздің де осы шараны өткізуіңізге ықпал ету менің өзімнің өнерді сүйетін жан ретінде парызым деп есептеймін. Барлықтарыңызға бүгін шын жүректен рахмет айтамын. Мына келіп жатқан біздің қарттар қазыналы қарттар күніміз, оның қасындағы бүгін өзіміз қолдан жасап алған Сайлаухан ағамыздың шығармашылық кеші мерекеміз барлығымызға да құтты болсын. Мен кештің басын бастан аяғына дейін мән беріп қарап отырдым. Сайлаухан ағамызды біз кеш таныппыз, өкінішті де сәттеріміз бар ішімізде. Енді оны бір біліп бірі біле бермейді. Сондықтан да Сайлаухан аға, бүгін жарыққа өнердің сахнасына шыққаныңыз үшін сізге қадамыңыз құтты болсын деймін. Математика пәнін бекер таңдапты деп өкініп отырмын мен бағанан бері. Бірақ өміріміз босып деген шығар. Сонда да тіл әдебиетін ба, неге журналистиканы таңдамады екен ағайым, неге мамандықты басқаша таңдады екен деген түрлі ойларым болды. Әлде де жетер биіктеріңіз алдымызда деп есептейміз. Қазір боссыз математиканы өткізіп тастадыңыз, шәкірттерді тәрбиеледіңіз. Енді өзіңіздің құдай берген қасиетіңізді жарыққа шығару жолында осындай көрермендеріңіз қаншама ағайын туысшылар, бауырларыңыз, балаларыңыз, балапандарыңыз, ұстаздарыңыз, шәкірттеріңіз, барлық сізді қолдап тұрғанда сіз жаңалықтарыңыздан ашылуға тиістісіз, қызмет жасауға біз әзірміз. Барлықтарыңызға рахмет айтамын. Қос үйде ұшып басын, тобымыздың шапанменен ағамыздың жауабын жауап жүрді. Бәрекелді қошеметтеп отырыңыздар. Ұлағатты ұстаз, сөз маржанын терген ақын Сайлаухан Жартыбаевтың шығармашылығын насихаттауға арналған кешіміз өз мәресіне де келіп жетті. Ағамызға құс қанатындай талмас, шабыт және мықты денсаулық тілейміз. Барша ағайын туған туысқандарды, Сайлаухан ағамыздың барша бауырларын сый-сияпат табыстау үшін сахна төріне шақырамыз. Келіңіздер, мереке құтты болсын.
Şarmaşığım arta versin. Nemre şöbürüge deyin.
Sor, jürsü olsun. Ne? Ben balarımın kızlarım beni oktarına saylav. Bağırım, jatvay böke, örgü jengem kanday kuanıp saylav çimketim oka tüsüze. Şüyü sırat nağın. Kaysınısı balam oy. Kuanıgan sorday. Aynalayın. Sor, birgesi körübet. Balaşağın anam olsun. Kosağımın yıkın bir jastıkta kartayımdan. Benim o kızım ben oğdu. O sayıda ölümün biriminin. Bir oylayım özüm. Aynalayın. Baktım onda. Kelecekte. Otbasın aman olsun. Olsun da her toyda keşke kezisi ver. Ne? Kişetey. Kıraçlarımla. Kendilerim oldu. Sayıda birge okan. Önelerim ver. Kes bakan. Hanımlarda. Bizler tayımız var. Kilerim var. Assalamu aleyküm cemaat. Assalamu aleyküm cemaat. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam rahmetullah ve berekatuh. Televizyon satı var. Körgörü yatıp köş pıstak diken otu. Bir basırım bozup bir akılım bozup tavuğa da varam, tavuğa da varam diye verirken. Soğuk yaptı. Sayılgan. Akın şişenin gözünü gördüm. Bir yakın keç parası da bir yakın keç parası da arka yakın deyip altında altı, kolunda kurağı, kasında iki küçüğü ben giyendiğin yer çağın tatlısın deyip yatma yakam. Kudanı kuday kurdum deyip Karım diyorum, kudamız Fatima'nın akısı, şişesi. Sakkoto, Perman'ı kurganda sonuyenizin yeni ağası buldum. Elim gücün yeni ağası buldum. Sonuçtan kurgan yaşı kuşmaktay. Buna adam dünyada kesti, ölçüdük. Ana kurgun adamın altından kalan ısı dalgasızsa son. Senin ata babam kimin siz bizdesi? Kendi urpak sonu sizmesi sizken azdan. Şimdi akın var geldi, batır var geldi, yer var. Mektep var geldi, meşt var geldi, yer var. Sonu terk etsin, sonu kalpta sürekli kalpta şetecektin. Basmasız, radyo, televizyon istesin. Yazma! Orsutan aydanı koy. Perom napirsin, taponom ne adını geçti. Sonuçtan aslında ülkenin ızlap var adır. Aslında yüzyılın urpakların sizin Dağı asabam onun izin arkana yalgastırsın. Yekpinde ana avangar. Yekpinde ana avangar. Onu akmaya dikkatli. Bir can da yekpinde. Bunu yekpinde'den üstün ağaylar yelten bası basın. Ve ana o kere oynağı olsun. Asay beylesin. Kaç gündeki. Kanşa kılım kanşa niye yekpinde'den sıkmasın. Sonu yalgastırmazsan. Vermeyin buna kızın silahsan. Ana silahını. Fatima. Asma karaya layıktı. Ana bütün balamızın yan terini buldun. Buna yurtun altına paş ettin. Allah kızıksızlığını korktun balları. Beylikçilik zaman olsun. Amin derim abi. Kalkımız zaman olsun. Siz bizdeyken adam olsun. Tosma hukuk düşmanı savunmayı ülken bir canan kazan olsun.